сәлем достар қазақша контентті қолдап отырыңыздар әңгіменің жалғасы тәрбиеші балкүл оразбекованы айтып отырсың иә сол балкүл апайды сол балкүл апайды әрең көндіріп сезімге жолықтым оның алдында тізерлеп отырып кешірім сұрап өзін шын сүйетінімді келісім берсе үйленгім келетінін айттым Қатта шуланып айғайға -айға басар деп ойлап едім ол басында көтермеген күйі келісімін бере салды үйге келген бетте әке шешеме болған жайды жасырмай жайып салып сезімге үйленгім келетінін айттым анам тез көнгенмен әкем тасталған ашуланып әзер дегенде келісім берді бірінші курстың алғашқы сынақтары басталған болатын соларды уақытысынан бұрын тапсырып тезірек үйлену қамына кірісу үшін ертесіне ертемен астанаға қарай тартып кеттім сезімнің өз өзіне қол салғанын сол жақта жүргенде естідім олай болса сезім екеуіңнің араңдағы болған жайды әкең жақсы біледі екен ғой біледі ме білмейді ме енді оның ешбір маңызы жоқ аслан бұл сөзді немқұрайлы айта салды қалайша маңызы жоқ сонда ол кісіні әкеңді сезімнің тағдыры тіпті өлімі мүлдем алаңдатпағаны ма ол саған кінәңді мойында демеді ме жоқ деген жоқ өйткені қылмысымды өз еркіммен мойындамақ болғанымда мені тоқтатқан сол әкемнің өзі болатын әкемнің өзі дейсің бе сонда қалай солай сен оған үйленетініңді айтсаң да ол өз өзіне қол салды ғой олай болса ол қыздың өліміне сен қалай кінәлі болмақсың деді ойлап көрсем әкем дұрыс айтатын секілді рас еркімді тежей алмай сезімге айуандық жасадым бірақ мен оған үйленгім келетінін де айттым ғой ал ол не істеді маған берген уәдесін бұзып өз өзіне қол жұмсат. аслан жанарына келіп қалған жасты жасырып басын төмен сала берді ерзат асланның сезімге берілгенін пайдаланып сұрақты төтесінен қойды ал өзің ше енді не істемек ойың бар сен де әкеңнің айтқанына көніп қылмысыңды мойындаудан бас тартпақсың ба иә дәл солай етемін әкем айтқандай жас өмірімді қор еткім келмейді асланның жауабы жанын мұздатып ашуын келтірсе де ерзат байыпты сөйлеуге тырысты сезім. сен бейкүнә қыздың жас өмірін қор етіп қана қоймай оның қыршын өліміне себепші де болған жоқсың ба үндемей бұғып қалуға азаматтық арын қалай шыдайды ерзаттың бетіне бақ жақараған аслан бұдан әрі сөйлегісі келмейтінін білдіріп жанында жатқан телефонын алып орнынан тұра берді жоқ сен үнсіз қалғанмен мен енді үнсіз қала алмаймын ерзат та өз ойынан хабар беріп онымен қабаттаса орнынан көтерілді аслан ерзатқа қарап күліп жіберді үнсіз қалмаймын дейсіз бе сонда маған не істемексіз қолыңыздан не келеді бірде бір айғақ дәлеліңі жоқ сізге кім сенеді бәлкім басқа сенбесе де туған қарындасың жасмин сенер үй ішінде болып жатқан жайдан оның да хабардар болмауы мүмкін емес қой жүре берген асылан кілт тоқтады қарындасымды ауызға алушы болмаңыз менің жанымның бір бөлшегі жан дегенде жалғыз қарындасым бұл жайлы еш нәрсе білмейді және білуге тиісті емес егер оған бір нәрсе айтар болсаңыз ерзат өзі тұтана бастаған отты одан әрі үрлей түсті жанымның бір бөлшегі дейсің Сезімде сол жасмин секілді біреудің әлпештеген қызы жанының бір бөлшегі емес пе ал сен сол бейкүнә қыздың өліміне себепші болып жетер жетер тоқтатыңыз аслан ашуын тежей алмай қалшылдап кетті сізге мынаны ескертіп қояйын бұдан былай қарындасыммен кездесуші де сөйлесуші де болмаңыз Мені-мен де егер тағыда осылай тіміскілейтін болсаңыз екпініңізді басып қойуда қолынан қолымнан келеді сау болыңыз ерзат бұрылып жүре берген асланның жолын кез кестеді. тоқта аслан күштінің құйрығы дейірмен тартатынын жақсы білем бір кездері де дәл осындай жас өспірім қыздың өліміне кінәлі шын қылмыскерді тауып тұтқындағаным үшін қызметтен төмендетілген едім енді міне сондай оқиғаға тағы кезігіп отырмын бірақ мен бұл жолы соңына дейін күресемін шындық үшін күресемін ал сен алдағы кезде арың жаныңды мазаламай тыныш өмір сүре аласың ба өзің өмірін ойрандаған бейкүнә қыздың даласын тартып әр күнің өкінішпен өтпесіне кім кепіл халықта біреуге істеген жамандығың ерте ме кеш пе өз алдыңнан шығады деген нақыл бар сонымен бірге қыздың көз жасы жібермейді деген сөз де бар осы сөздерді еш қашан есіңнен шығарушы болма алдыңнан шығады дейсіз бе қыздың көз жасы дейсіз бе өліп қалған қыздың көз жасын айтасыз ба әй қойыңызшы Сізде қайдағы жоқты сандырақтай береді екенсіз мырс күлген аслан қолын бір сілтеп кері бұрылып жүре берді ерзат асланның соңынан біраз қарап тұрды да ішкі төс қалтасынан диктофон құралын алып көз алмай қарап біраз ойланып тұрды да аяғын басып орталыққа қарай жүріп кетті назеркені күтіп алаңдап отырған анасы оның сыртқы қақпадан кіріп келе жатқанын көріп алдынан жүгіріп шықты қызым ау мұнша неге кешіктің қатты алаңдадым ғой мен жұмысқа кеттім тамағыңды ыстып ішерсің жүре бере кілт тоқтап кері бұрылды қызым бірдеңе болды ма түрің қашып кетіпті ғой Еш нәрсе де болған жоқ жай әшейін жүре берген қызын қос қарынан ұстап тоқтатқан анасы оның жүзіне үңілді қызым бір нәрсе болғанын түріңнен көріп тұрмын не болғанын жалғыз анаң айтпағанда кімге айтпақсың төмен қарап тұрған назерке басын көтеріп алып шиырыға үн қатты апа менің нешінші сыныпта оқитынымды білесіз бе неге білмейін жарығым 11-ші сыныпта оқисың олай болса маған менің түрме жақсылап қараңызшы мен 11 бір сыныпта оқитын қызға ұқсаймын ба он бір сыныпта оқитын қыз мынадай шоқпыт кие ме мұндай сөз айтылар деп ойламаған анасы біраз тосылып барып жауап қатты қызым ау неге олай дейсің мен саған әпергім келмейді дейсің бе санаулы ғана жалақымды жеткізе алмай жүрген жоқпын ба жетіп жатса ең алдымен анау жоғары оқу орнында оқып жатқан ағана киім әперер едім ғой бірақ маған дәл қазір киім емес телефон телефон болғанда да қымбат телефон керек телефон қызым сен сен не деп тұрсың соңғы қоңырауға арналған көйлегіңді де қарызға тіктірген жоқпыз ба ақшаны қан шайға жеткізе алмай отырып қымбат телефонды қалай аламыз бұл не дегенің апа еш нәрсе де естігім келмейді маған телефон керек кешке дейін қымбат телефон әпермесеңіз өз өзіме қол салып өлемін соған дейін үнсіз тыңдап тұрған анасы шарт кетті тоқтат ондай сұмдықты айтушы болма сен тіпті шектен шығып барасың ғой басқа десең мақұл ал қымбат телефон апа мен айтатынымды айттым бұл менің сізге айтқан ең соңғы өтінішім Демде еңсесі басылып төменшіктеп қалған анасының даусы да шақтана шықты қызым бұл сенің шын сөзің бе шын сөзім апа әбден қатайып алған назерке қайтып бұрылмастан үйге кіріп кетті маңдайынан таспен ұрғандай сілейіп қалған ана көз жасына ерік беріп күбірлей берді бұл қалай болғаны ана жүрегі қай кезде де бала деп соғып бала деп қарсы айырылмайды ма бүгін кешке дейін дейді айтқанын орындамасам еш нәрседен тайынар түрі жоқ бірақ ондай ақшаны қайдан табамын айтпақшы банкіден кредит алуыма болады екен ғой харам деген соң құрысын деп жоламай жүр алла өзі кешірсін назеркемнің қуанышы күлкісі үшін орамалының шетімен көз жасын сүрткен ана бір шешімге келгендей асыға басып қақпадан шыға берді орталық сая баққа кіріп шеткері тұрған арқалы орындыққа жайғасқан назерке қол сөмкесінен жаңа ұялы телефонын алып әлдекімге қоңырау шалды Жас мен қалай дауысы анық естіліп тұрма. анық дейсің бе әрине анық өйткені мен саған смартфоннан қоңырау соғып тұрмын ғой рахмет өзімде қашан сендерге көрсеткенше асығып тұрмын жоқ паркке кел иә самалды да шақырып қойдым жарайды күтем телефонның қызығына тоймай әрі бері ұзақ шұқылаған назерке сәлден соң бірден мұңға батып жанары жасқа тола берді асыға басып жеткен жасмин келген бетте бірден телефонға ұмтылды уау wow. Мұнау соңғы үлгідегі телефон ғой ал қалай алдың қалай алдың дейсің бе бүгін кешке дейін әпермесең өз өзіме қол саламын деп анамды қорқытып алдым жасмин таңдана назгүлге жалт қарады наз сен сонда телефонға бола өз анана солай істедің бе иә жасмин дәл солай істедім енді ғана өз істеген ісіме қатты өкініп отырмын бұған кеткен ақшаға бастан аяқ киінуіме немесе үйге керекті нәрселерді алуыма да болар еді ал мен мен болсам өзімді жарық дүниеге әкеліп әкемнің жоғын білдірмей әлпештеп өсірген анамды қорқытып назерке сөзін аяқтамастан жылап жіберді Нас болары болыпты ғой енді мұңая бергеннен пайда жоқ жасмин назеркені құшақтап жұбатуға көшті әлі ақ көресің телефоныңнан сүйікті саматыңның бейнесін көрген сәтте ақ бәрін ұмытып кетесің назерке басын көтеріп алды ойшы жасмин мұны соған бола алды дейсің бе сен бар самал бар айтпақшы самал неге кешігіп жатыр самал мұндай бұқы тқы қызыға бермейтін қыз ғой қалай алғаныңды естісе сенің де маңдайыңнан сипай қоймас тіпті теріс айналып жүрі беруі де мүмкін иә жасмин бұл масқара ісімді білсе самал сөз жоқ менен бірден теріс айналады енді өкінгеннен пайда жоқ айтпақшы самал жаман нәрсе істеп қойып қатты өкініп алладан кешірім сұрасаң алла күнәңді кешіреді екен дейтін еді ғой жасмин сәл кідіріп барып сөзін жалғады мен де бір жаман іс істеп қойсам атам түсіме кіріп қатты ұрсады қорқып кетемін атам дейсің бе ол атаң түсіңе әлі кіре ме әлі құран оқы намаз оқы дей ме иә әлі де түсіме кіреді кейінгі кезде өңіңде де көретін секілдімін сол құран оқы намаз оқы аллаға құлшылық жаса дейді де жүрет. ал сенше? ондай намаз оқу деген әзір ойында жоқ па неге Нас? оқығым келеді бірақ біреу желкемнен тартып жібермей тұрғандай болады кейде самал айтқандай оқытпай жүргенде сол атамның өзі емес пе деп қорқам жасмин бірақ ерте ме кеш пе әйтеуір бір намаз оқуымыз керек қой өзімізбен бірге жүрген самал жеті сегіз інші сыныптан бері намаз оқиды сені білмеймін маған оның жүзі нұр шашып тұрғандай болып көрінеді ал біз болсақ жүрісіміз мынау ата анамызды өлеміз деп қорқытып телефон алып жоқ жасмин мен қазір үйге барған бетте анама барлық шындықты жайып салып кешірім сұраймын орнынан асыға тұрған назерке телефонындағы сағатқа қарап өкіне дауыстап жіберді қап сағат тоғыздан дан асып кетіпті тағы да көре алмай қалатын болдым ау наз ол не кімді нені айтасың нұрболат абдуллинді айтамын менің сүйікті әншім Тоғызда да концерті бар еді и сол ма оның түкте қиындығы жоқ әкел бері телефоныңды телефонды алған жасмин әрі бері шұқылағаны сол Абдулиннің әні шырғап қоя берді сен қорқақсың келе алмайсың келе алмасаң неге алдайсың назерке өз құлағына өзі сенбеді ал ендеше бұл қалай сонда бұл Сол? мен айтқан передача ма иә наз сен қазір өзің айтқан передачаны көріп сүйікті әншіннің әнін рахаттана тыңдап отырсың сенің қолыңда енді тек телефон ғана емес телевизор да компьютер де бар қысқасы бұл телефоннан жаның не қаласа соның бәрін табасың айтпақшы алдағы соңғы қоңырау мерекесінің де ең керемет сәттерін осы телефонмен шығы еткізіп түсіріп аласың рахмет саған жаным қуанышын баса алмаған назерке жасминнің бетінен сүйіп алды екеуі бастарын түйістіріп беріле ән тыңдауға кірісті соған дейін осы сәтті күтіп сырттарынан бақылап жүрген әккі ұры арқа жақтарынан тайлап келіп телефонды ала бірінші болып есін жиған жасмин ұрыны соңынан қуа жөнелді оңбаған тоқта жоқ жоқ қас пен көздің арасында қымбат телефонынан айырылып қалған назерке орнынан тұра бере естен таңғандай бір шетіне қисайып құлай берді асыға басып жеткен самал орындықта сұлап жатқан назеркені көріп шошып кетті тез қимылдап оны орындыққа шалқалай отырғызған соң барып тіл қатты назерке саған не болды мына жатсың не телефон телефоным Орлап кетті телефон қандай телефон кім орлап кетті назерке тез бойын жиып ала қойды ағамның сыйға тартқан телефоны осы кезде алқына жүгіріп жасмин де жетті қуып жете алмадым оңбаған қашып кетті керемет телефон еді екеуің бірдей отырып наздың ағасы сыйлаған қымбат телефоннан айырылып қалыпсыңдар самал да өкінішін білдіріп қалды наздың ағасы жасмин таңдана дауыстап жіберді иә жасмин мен саған ол телефонда ағам сыйлағанын айтып едім ғой назерке жасминнің аузына сөз салды иә иә мен мен ұрыға жете алмағаныма қапа болып керемет телефон еді керемет болса неғып отырсыңдар тезірек ерзат ағайға барып жолығайық Орыннан сөйлей тұрған самал назеркені де қолтығынан демеп тұрғыза берді арада үш төрт күн өткенде ерзат санжар асылбекұлының қабылдауында отырды санжар асылбекұлы сезім өсер қызының өліміне байланысты жүргізіліп жатқан жұмыстың барысына қысқаша тоқталып ерзатқа біраз парақтар ұсынды хаттамасын өзің де қарап шығуыңа болады парақтарға жылдам көз жүгіртіп шыққан ерзат таңдана басын көтеріп алды сонда лицей интернаттың тәрбиешісі оразбаева балкүлді шындықты жасыруға мекеме директоры зеркүл әсенова мәлеме. ал башының өзі мұндай әрекетке жоғары жақсым жасаған соң барғанын айтыпты тіпті сол түні камералардың бәрі мүлтіксіз жұмыс істеп тұрғанын да мойындапты бәрі ойдағыдай болып келе жатыр екен ғой енді қылмыскерге жасаған қылмысын мойындатып жазаға тарту ғана қалыпты ғой иә әдепкідей мен де осылай ойлаған едім бірақ бірақ оны жазаға тартпақ түгіл қылмысын мойындатудың өзі қиынға соғып тұр ақылшылары да мықты болу керек ол қыздың өліміне өзінің еш қатысы жоқ екенін сол күні онымен жолуға ғана барғанын айтып ұстататын емес ол ол ма айтып қызметтен қудыратынын ескертіп жігіттерді де қорқытқан секілді ал кешелі бері менің де жан жағымнан қысым күшейіп жатыр өлген қыздың өз өзіне қол салғанын растап күдікті ретінде ұстап отырған аслан әлібекұлын тез арада босатып істі тез арада жауып таста дейді сонда қалай ерзат орыннан ыршына тұрып қайта сылғ етті сонда қалай санжар асылбекұлы сот медициналық сараптамасының қорытындысы куәгерлердің жауабы диктофонға жазылып алынған қылмыскердің өз сөзі бәрі бәрі түкке жарамағаны ма басқасы басқа диктофондағы жазба аслан әлібекұлының қылмыскер екенін тайға таңба басқандай анық көрсетіп тұрған жоқ па санжар асылбекұлы сәл тосылып барып сөйледі ойлана келе диктофондағы жазбаны қарсы айғақ ретінде пайдаланудың қажеті жоқ деп шештім және қылмыстық құрамның болмауына асылан әлібекұлым сезім өліміне қатысты бұл істі қалдырмай жаппақпын бұл шешімім нақты ә. неге неге олай етесіз ерзат тызылдап сөзді бөліп жіберді өйткені қылмыскер айтқан сөздерін диктофонға жазып алғаныңды білмейді егер білер болса сені аямайды тіпті қызметіңнен қудыруы да мүмкін жоқ мен бұған келіспеймін ерзат орыннан ұшып тұрды мен бұл жолы қызметім түгіл жанымды алса да алған бетімнен қайтпаймын санжар асылбекұлы ерзатқа жақындап оның білегінен ұстап қысып қысып қойды сабыр ерзат, сабыр тек өзіңді ғана ойламай мені де түсін бұдан бұрын да сені осылай отпен пен судың ортасына түсіріп ақырында қорғайда құтқара да алмай бейшара күй кешкенмін енді соны тағы да қайталап сенің болашағына балта шаба алмаймын сен әлі өсетін елге басшылық жасайтын жігітсің елге де сен секілді жігерлі жалынды шыншыл батыл азамат керек ел жауапкершілігін сендей азаматтар мойына алғанда ғана шындық жеңіп әділдік салтанат құрады осыны түсін уәдесін беріп беріп соңында тайқып кет деп мені жазғырып тұрғанда шығарсың жазғыр Табала. мен оған әбден лайықпын асланның нағашысы әкесі секілді алпауыттар мен сөзінде тұра алмайтын ес жалтақ мен секілділер тұрғанда қоғам жақсы жағына өзгермейді санжар асылбекұлы олай өзіңізді жазғырмаңыз сіз мен үшін биік тұлғасыз солай болып қаласыз да мен маған бола бітуге жақын тұрған істі жауып тастауыңызға қарсымын солай етуден басқа амалым жоқ өйткені мұның зардабы бүгін ертең зейнетке шыққалы отырған маған емес саған қатты тигелі тұр санжар асылбекұлы ілби басып барып орнына отырды даусы да тым бәсең шықты бәлкім күндердің күні қылмыскер өз аяғымен келіп қылмысын мойындауға мәжбүр де болар бәлкім сен секілді бір батыл азамат бұл іс қайта қолға алып шындықтың беті ашылар ал дәл қазір бұл істі жапқаннан басқа амалым жоқ санжар асылбекұлы мен қарсылық білдіремін сіз айтқан жақсы азамат келгенге дейін бұл қылмыскер тағы да бір бейкүнә қызды тоқтат бұл жерде басшымен сөз осымен бітті сен болсың. бара беруіңе болады бір сәт сілиып қалған ерзат сол тұрған бойында алдындағы қалымсапты ала сала параққа әлдене жазып санжар асылбекұлына ұсынды санжар асылбекұлы мені өз өтінішім бойынша жұмыстан босатуыңызды сұранамын жұмыстан босат не үшін босатуың керек бұл сенің негізгі кәсіби қызметің емес пе кәсіби дейсіз бе сонда сіз құқықтық өкілеттігің болса да заң мен тәртіп ережеге сай жұмыс істесең де түпкі мақсатыңа жетіп еңбегіңнің нәтижесін көре алмайтыны осындай қызметті атқара бергенімді жөн көресіз бе сезім өсер қызы секілді өз өзіне қосалған алған қыздардың өлімінің себебі анықталмаса анықталмай кетсін иығына таққан жұлдыздарың көбейіп қызметің өсе берсін дейсіз бе жоқ санжар аға. өзіңіз көп айтатын едіңіз ғой қолыңнан келмесе қолыңнан келетіндерге жол бер деп мен тағы да бір кінәсіз жандардың обалына қалып қара бет болғым келмейді санжар асылбекұлы түйіліп отырып әлден соң барып тіл қатты сенің не айтпақ болғаныңды өте жақсы түсіндім сонда маған қояр қандай ұсыныс талабым бар санжар асылбекұлы шешінген судан тайынбас деген өтінішім өзіңіз уәде бергендей істі аяғына дейін жеткізейік олай болғанын мен де қаламайды дейсің бе бірақ істі аяғына дейін жеткізе алар алмасымыз да анық емес қой тектен текке сенің зардап шеккеніңді қаламаймын иә санжар аға мұны мен де білемін әрі кетсе қызметтен қуылармын бірақ қолымнан келгенше қимылдадым арымның алдында тазамын деп еңсемді биік ұстап кетемін ғой жарайды ерзат сендей нағыз қайтпас қайсар полиция қызметкерінің мұндай кесімді сөзіне уәж тауып айту кім кімге де қиын шығар ақыры осындай батыл шешімге келген екенсің онда отыр алдағы атқарылар істің жоспарын жасап қадамымызды нақтылап ойымызды әбден пысықтап алайық санжар асылбекұлы жүзіне мейірім төбе күлімдеп алдындағы қаламсапқа қол соза берді сонымен қандай ұсыныс пікірің бар мен менде бір ой бар бірақ ол сізден қолдау табарына сенімсізбін ол қандай ой алдымен айт сосын көрерміз ол ол диктофонға жазып алынған асланның сөзін қарындасы жасминге тыңдатса. жоқ жоқ олай болмайды бұл біздің кәсіби іс әрекетімізге мүлдем жат тәсіл санжар асылбекұлы ыршып түсіп басылды олай етсек ағасының лас әрекетін білген қарындасы да ауыр азапқа түсуі мүмкін бұл ойыңа мен түбегейлі қарсымын сізді түсіндім санжар асылбекұлы әйтсе де менмен білетін жасмин ағасында емес жаны таза шындықты бетке айтатын қайсар мінезді қыз бұл істі маған тапсырып көріңіз менің түсінуімше сен ағасына қарындасын қарсы қоймақсың ғой ал қарындасы білді дейік жаман ісін бетіне басып ағасын ұялтты дейік сонда ағасы қарындасын бетіме қатты айтты деп жасаған қылмысын мойындай салар ма екен тіпті қарындасымды пайдаланып бопсалады деп шағымдануы да әбден мүмкін ғой иә ол да мүмкін ерзат сәл кідіріп барып сөзін жалғады алайда солай етеді деп қорқып үн түнсіз отыра берсек қылмыскер жақ күш алып біздің мүмкіндігіміз кемей береді сондықтан қалай да бір әрекет жасауымыз керек егер ұлқсат етсеңіз мен ертеңге дейін ойланып таңертең сізге өл жоспарымды айтайын әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер Сақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсті деген бөлім бар осы плейсті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық